Сәлеметсіздер ме? 6-шы сынып оқушылары бүгінгі видеода Эксел оқулығының Workbook'ын түсіндіріп беретін боламын. Яғни бізде 6-шы, 7-ші беттерді талқылайтын боламыз. Оқушылар видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп, достарымызбен бөлісіп кетеміз, я. Ендеше бастаймыз. Present simple. Exercise 1. Complete the text with the verbs in the present simple. Яғни present simple шағына сәйкес етіп, мына бос орындарды жақшаны ашып толықтыруыңыз керек. Бірінші, Aisha is 14 years old and she is from Kazakhstan. Айша 14 жаста және ол Қазақстаннан дейді. She is a student at the secondary school. Ол орта мектептің оқушысы дейді. Every day she walks to school with her friends. Күнде ол өзінің достарымен бірге мектепке барады дейді. She doesn't take the school bus. Ол мектеп автобусына отырмайды дейді. Doesn't take болады үшіншісінде. A lot of her classmates like ICT, but she enjoys science more. Оның көптеген класс сыныптастары информатика пәнін жақсы көреді, бірақ ол химияны көбірек жақсы көреді дейді. She goes home in the afternoon and relaxes in front of the TV. Ол үйіне барғаннан кейін теледидар қарағаннан рахат алады дейді. Then she does her homework and listens to music. Ол өзінің үй жұмысын орындайды, одан соң музыка тыңдайды дейді. She loves solving math exercises. She wants to become a math teacher. Яғни осы сөздерді бірінші жаттығуға жазып шығамыз. Келесі бізде екінші жаттығу exercise 2. Make questions based on exercise 1 and answer them as in the example. Яғни мына жерде біз бірінші жаттығудағы мәтінге қарап, сөйлем орындары ауысып кеткен, яғни соны дұрыстап сөйлем құрап жазуымыз керек, я. Біріншісі берілген Does Aisha go to secondary school? Айша орта мектепке бара ма дейді. Yes, she does. Иә, барады дедік. Келесі. Does she take the bus to school? Ол мектепке автобуспен бара ма дейді. Яғни no, she doesn't болады. Келесі. Үшінші болу керек. Do Aisha's classmates enjoy ICT? Айшаның класстастары информатика пәнін жақсы көре ма дейді. Yes, they do. Иә, жақсы көреді. Does Aisha go out in the evening? No, she doesn't. Кешке Айша далаға шыға ма, сыртқа шыға ма дейді. Жоқ, no, she doesn't дейміз. Бесінші, Does Aisha want to become a math teacher? Айша математика мұғалімі болғысы келеді ме дейді. Яғни yes, she does деп жауап береміз. Ешқандай қиындығы жоқ оқушылар, осылай жазып шығамыз. Келесі үшінші тапсырма exercise 3. Present continuous деді. Use the verbs to write questions and answers as in the example. Яғни бұл жерде де сұрақ қойып, және оған жауап беруіміз керек. Present continuous'та. Ендеше орындаймыз тапсырманы. Бірінші берілген Anna walking the dog деді. Is Anna walking the dog? Яғни present simple бізде бұл to be verb, to be plus verb ing. Яғни to be етістігіне to be формасын қолданамыз, содан соң етістікке ing жалғап жасайды екенбіз. Яғни Is Anna walking the dog деді. No, she isn't. She is jogging деді. Келесі. Is Mike working at the moment? Майк дәл қазір ойнап жатыр ма дейді. Жұмыс істеп жатыр ма дейді. No, he isn't. He is sleeping. Жоқ, ол ұйықтап жатыр дейді. Is Jane writing a letter? Jane хат жазып жатыр ма дейді. No, she isn't. She is chatting. Келесі. Are Brian and his dad watching TV now? Brian мен оның әкесі теледидар қарап отыр ма дейді. No, they aren't. They are playing. Жоқ, олар ойнап отыр дейді. Are Lucy and Beth having lunch? No, they aren't. They are shopping. Яғни осылай жазамыз оқушылар. Келесі бізде төртінші жаттығу exercise 4. Present simple. Present simple or present continuous. Circle the correct verb forms. Яғни present simple немесе present continuous сәйкес етіп, мына екі жұрнамен берілген сөздің бірін таңдап жазуымыз керек. Бірінші, when do you start? Яғни бұл жерде былай болады. When do you start school every day?
мектеп нешеде басталады күнде дейді. Келесі, does Olga speak Russian? Ольга орыс тілінде сөйлейді ма дейді. Канат is studying history in his room now. Келесі, төртінші, Алишер and Inju aren't watching TV at the moment. Яғни aren't белгілейміз. Келесі, mom cooks dinner every night. Яғни cooks сөзін белгілеп жазады екенбіз. Келесі оқушылар, бізде 5-ші жаттығу 7-ші бетте. Exercise 5, fill in the comparative forms of the adverbs in brackets. Яғни жақшадағы сөзді ашып дұрыстап жазуымыз керек. Яғни салыстырмалы шырайы, күшейтпелі шырай. Бірінші, Asghar dad drives more carefully болады. Бұл жерде carefully емес, more carefully than his mom. Екінші, Нұрлан reads well емес, better болады. Better when it's quiet. Гүлнар can run faster than any of her friends. Nurjan wakes up earlier than his sister. Inkar works much harder than other students in his class. I eat my food more quickly than my friend Shtirik. Яғни осылай жазып шығамыз. Келесі 6-ші жаттығу, exercise 6. Adverbs of frequency. Put the words in the correct order. Яғни бұл жерде біз сөйлем құрастырып жазуымыз керек. Бірінші, Layla is never late for school. Layla ешқашан мектепке кешікпейді дейді. Екінші, they usually play snooker on Saturdays. Үшінші, Nurjan sometimes forgets to do his homework. Нұржан кейде өзінің үй жұмысын орындауды ұмытып кетеді дейді. Kaya always helps her mom with the housework. Kaya анасына үйдің тірліктеріне көмектеседі дейді, үнемі көмектеседі дейді. Alice often goes to bed late. Алиса жиі кеш ұйықтайды дейді. Осылай жазып шығамыз оқушылар. Келесі бізде 7-ші жаттығу. Exercise 7. Complete the sentences with the ing form of the to or the to infinitive. Яғни жақшадағы сөздерді дұрыс формада ашып жазуымыз керек. Бірінші, Айымгүл wants to be a nurse. Медбике болғысы келеді дейді Айымгүл. Let's go cycling this afternoon. Яғни cycling болады. Үшінші, I just hate getting up early on Saturdays. Төртінші, Shara doesn't mind working late. Яғни осы сөздерді бос орынға жазып шығамыз. Жазып аламыз. Келесі 8-ші жаттығу бізде тест берілген екен. Choose the correct answer. Яғни дұрыс жауапты белгіле дейді. Бірінші, Patrick doesn't walk to school. Яғни бірде B болады, doesn't walk. Екінші, I watch TV every evening. Watch болады. Үшінші, Жансұлу is walking the dog at the moment. Төртінші, Еңлік is very polite. She is never rude to people. Бесінші, we play football 3 times a week. Алтыншы, are you going out tonight? Жетінші, do you want to join the sports club? James always wakes up early. Келесі 9-ші, Sally doesn't go out on weekends. Келесі 10-ші, Max hates working at the weekend. Келесі, what do you want to do now? Келесі, is Amy doing her homework? Yes, she is. Яғни осыларды жазып аламыз оқушылар. Жалғасы міне. Келесі 9-ші жаттығу, exercise 9, write sentences about yourself. Өзіңе қатысты етіп сөйлемдер құра дейді. Яғни мына сөздерді қолдануымыз керек. Sometimes, don't mind, won't, never, at the moment, always, don't like, hate, every day. Мен мысал ретінде сөйлемдер құрастырдым. Оқушылар көшіріп алу міндетті емес, өздеріңе сәйкес.
өздеріне сәйкес етіп өзгертіп жазсаңдар болады. Бірінші, I sometimes forget to turn off the light in my room. Мен кейде бөлмемнің светін өшіруді ұмытып кетемін дейді, жарығын. Екінші, I don't mind waiting for the train if I have something to read. Мен кейде кітап оқыған кезде пойыздың кеткенін күте алмаймын дейді. I want to be an actor when I grow up. Мен өскен кезде актер болғым келеді деп жаздым мысал ретінде. I never walk the dog in the evening. Мен ешқашан итпен кешке серуендемеймін дейді. I'm having an English lesson at the moment. Мен дәл қазір ағылшын сабағындамын дейді. I always have cereal for breakfast. I don't like noisy people. Мен өте шумный адамды ұнатпаймын дейді. I hate sitting in traffic. I take the bus to school every day. Мен күнде мектепке автобуспен барамын дейді. Яғни осылай мысал ретінде жаздым. Оқушылар өздеріне сәйкес етіп өзгертсеңдер болады. Осымен бүгінгі біздің сабақ талдауымыз аяқталды. Каналға тіркеліп достарымызбен бөлісіп кетеміз.